Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін өтетін тақырыбымыз бізде алдыңғы бос чоч тақырыптарын жалғастыру. Маған көбісі сұрап жатыр екен, мен түсінбей жатырмын, мен қабылдай алмай жатырмын, тағы да практика түрінде көрсетесіз бе, иә? Енді кеттік. Біз weak at fractals деген қазір мен сіздерге көрсетемін. Яғни мынандай high нүктені қайдан табамын, мен low нүктені қайдан табамын деп айтып жатыр. Сондықтан енді сіздерге қазір көрсететін нәрсе weak at fractals деген индикатор. Кәдімгі индикатор бөліміне кіресіздер, иә? Сол кезде поиске ағылшынша weak at fractals деп жазасыздар. Weak, міне вот weak at fractals қосасыздар. Ол менде қосылып тұр, қараңыздар, иә. Вот сіздердің жандарыңызға қосылады. Қараңыздар, бәрі мен сіздерге үйретіп жатқан индикаторлар, иә. Вот өйстіп қосылады, міне менде екінші тұр. Сол кезде сіздер мына жерде настройки бөлімін басасыздар. Басқан кезде бізде стиль деген жаққа өтесіздер де, фигура мына жерде сіздерде белый болып тұрады полностью. Сіздер осы жерге темный или какой өздеріңізге көзге көрінетін цветті таңдайсыздар да, өйстіп белгілеп ок деп басасыздар. Сонда сіздерде графикте қараңыздар, осындай қара нелер шығады үстіңгі. Яғни бұның барлығы бізде откат алған жерлерді көрсетіп отырады. Правильный откат деп аталады. Біз оны алдыда өтеміз. Енді кеттік біз жаңағы мына қараңыздар, бағаның былай өсіп, құлап, қайтадан өскенін қарайық. Біз мына жердегі баға бойынша глобально бізде 1 сағаттық, иә, баға бізде өсіп келе жатыр, толығымен құлады, өсті, иә, вот былай қараңыздар. Мына жерде негізі біз былай сызуға болатын еді, но мен сіздерге қазір глобально сызып көрсетемін, иә, қараңыздар, өсті, құлады, коррекция, импульс, коррекция. Мына жерде бізде консолидация болып қалды, өстіп, осылай. Вот көріп тұрсыздар ғой. Содан кейін тағы да бізде былай жоғарыға қарай өсті, импульс, коррекция, импульс, коррекция, импульс, иә, көріп тұрғандарыңызда бағаның қозғалысы осылай. Дәл тоже мына жақта сондай қараңыздар, бірақ мына жерде сіздерге как непонятно болып тұр, өйткені баға как не бойынша құлаған, консолидация сияқты бір орында тұрған сияқты, бірақ төменге свечи бүйтіп түсе бергенде бізде импульс, коррекция деген нәрсе жоқ. Сондықтан біз оны қалай жасаймыз? Бұны біз осындай анализ жасайтын кезде кіші ТФ-да қараймыз, кішкентай таймфреймде, яғни көретін боламыз оларды ашып. Енді біз көретін нәрсе, қазір біз осы жақтағы трендтің ауысуын қараймыз. Енді бос деген нәрсені ұғайық. Міне, бізде баға не істейді? Қараңыздар, мына хайды алатын болсақ, оның хайы міне тұр. Осы бағаның бос жасалғанын күтуіміз керек. Бұл бізде бос деп аталады. Яғни бұл бос болған кезде, міне бос болды ғой, біз енді мына жерден ТВ-ға қарастырамыз. ТВ-ға қарастыру үшін ол жерде бізде мына ең төменгі нүкте қайсы? Бізде ең төменгі нүкте мынау. Мына жердегі қараңыздар, коррекция бізде көрдіңіздер ме? Коррекция как консолидация болып жасалған бір орында тұрып, оның ең төменгі нүктесі бізде мынау ма, әлде мынау ма? Қараңыздар, екеуі бірдей болып тұр. Но біз енді қазір көреміз. Мына жерден бассаңыздар, сіздерге свечаның үстіңгі жақта несін көрсетеді? Максимум мен минимум көрсетеді. Қараңыздар. Мына свечаның минимумы бізде 12 деп мына жерде көрсетеді. 12 болып тұр. Мына свечаныкі бізде минимумы 16 болып тұр. Значит, бізде қайсы төмен? Мынау төмен. Енді осы жақтан біз мына дейін зона табамыз. Біз блок ретінде біз мынаны аламыз. Қараңыздар, бірінші блок бізде мынау болады. Біз оны алдыда келесі сабақта блокты өтетін боламыз. Ордер блок. Но бізде правильный ордер блок болады. И, соответственно, үстінде имбаланс тұр. 1, 2, 3 имбаланс. Ясында мына свеча блок болады. Бізде мынау жағы қызыл блок болмайды. Неге? Өйткені бұл жақта бізде имбаланс жоқ. Біз келесі сабақта өтеміз. Баға не істейді? Келеді, пой зонамызға келеді. Баға не істейді? Откат алады жоғарыға дейін. Бізде, соответственно, сіздерде мысалы сделкаға кіретін болсаңыздар, вот қараңыздар. Біз кішкентай ТФ-да, яғни бізде үлкен таймфрейм, қараңыздар, 4 сағаттық таймфреймдегі біздегі бағаның қозғалысы. Қараңыздар, сіздер если мына жерден кіретін болсаңыздар сделкаға, сделкаларыңыз минимум 1 күннен аса тұрады. Яғни бұл бізде swing trade болады, почти day trade, яғни. Енді кеттік. Бұл жерде қараңыздар, бізде баға тиді. Біз мына жерден енді кірген бойынша негізі глобально қарайтын болсақ, біз былай қойсақ болады, стоп-лосс тейкімізді. Бізде мысалы кірдіңіздер осы жерден, бізде стоп-лосс қараңыздар, осы ненің артында болады, блоктың артында. Тейк сіздерде мына жерде тұрады, көрдіңіздер. Мен алдыңғы сабақта айтқандай, риск менеджмент бойынша бұл жерде прибыль сіздерде қандай 1-ге 2 ақ болып тұр. Бізде өте төмен, бірақ бізде орындалу несі жоғарырақ, Өйткені олар мына жақта ликвидностьті жинауға дейін барады. Но біз мына жердегі стоп-лоссты қысқартуымыз керек. Ол стоп-лоссты қысқарту үшін біз кіші ТФ-да жұмыс жасаймыз. Сондықтан сіздер міндетті түрде осыны ұғып алуларыңыз керек. Енді кеттік, бізде бос жасалынды,
бос. Енді мынау бос жасалынды ма? Біз кірдік, мына жаққа дейін ұстадық. Енді тағы да бізде мына жерде бос болды. Вот бос болды, енді мынау келді, бос болып жасады. Енді біз не істейміз? Біз мына жердегі төменгі лойды белгілеп аламыз. Бізде төменгі лой ол мына жерде, мына жер қараңыздар, иә. Вот бізде қазіргі төменгі higher low'ымыз осы. Енді бұл жақтағы higher low'ды қарастырайын десек біз, иә, бұл жақтан біз мына жақта баға не істейді? Төменге қарай құлап кетеді. И чоч бізде осы жерде орын алады, кәдімгі біздегі өзіміздің чоч. Не үшін бұл жер? Себебі мынау ең төменгі откат мына жерде тұр. Түсініп тұрсыздар ғой. Но сіздерге түсінетін нәрсе, қараңыздар, бұл жердегі бос болды ма? Бос болған аймақтағы ең төменгі нүкте деп біз өтеміз негізі. Түсініңіздер ғой. Мына бос болған аймақтағы ең төменгі нүкте ол чоч болады. Бірақ мынаулардың барлығы бізде откаттар, которые бізде бағаға откат беру. Но біз бұның барлығын алдыңғы ликвидность тақырыптарында түсінетін боламыз. И мына жерде қараңыздар, чоч мына жерде болып тұр, глобальный. Бағаның тренді, яғни ауысты деген сөз. Түсінікті ғой. Ал оған дейін бізде қараңыздар, мына жақта баға құлаған, бізде үлкен ТФ-да 4 сағаттықта сәл қиындау беріледі. Но на самом деле біз мына жерде қараңыздар, 1 сағаттықта немесе 15 минуттықта осы жердегі бағаның қозғалысын ести аламыз, анықтай аламыз. Түсінікті ғой. Мысалға қараңыздар. Біз мына жақтың белгілі бір нені алайық, сломды. Содан кейін сіздер осылай практика жасаған кезде ғана сіздерге түсінікті болады. Ешқашан практикасыз еш нәрсені басып кетпеңіздер. Практика всегда бізде өте важный нәрсе. Өйткені, мысалға мен сіздерге түсіндіретін нәрсе, қараңыздар, мына жер жаңағы тауып келдім. Практика болмай, сіздер никогда плюске шығамын деп айта алмайсыздар. Өйткені практика, қараңыздар, біз жаңа стоп-лоссты мынаның артына қойған едік қой. А біз мына жақта стоп-лоссты более выше қоя аламыз. Яғни ол жерде бізде не бар? 1 сағаттықта снятие бар, я снятие ликвидности бар мына жерде. Бұны біз 15 минуттықта тоже анықтай аламыз. Біз алдыңғы сабақта өтеміз бар. И стоп-лоссты біз мынаның артына қойып, дальше лонгқа қарай біз мына жаққа дейін ұстауға болатын еді. Бұл кезде сонда бізде бағада прибыль сіздерде көп болады. Өйткені стоп-лосс кішкентай болады. Енді біз оны алдыңғы сабақтарда көреміз. Енді қараңыздар, бізде дальше 1 сағаттықта. Тоже, соответственно, бізде 1 сағаттықта мына жерде бос бар. Я көріп тұрсыздар. Бос бар. Бұл жерде енді бағаның бос болды. Міне, я. Енді біз мына жақтан кіретін ТВХ іздейміз. Мына жер бос болды ғой. Енді сіздер мына бағыттан іздеу үшін тоже зоналарыңыз сызып аласыздар. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Мына жерде бізде ордер блок. Мына бізде үлкен имбаланс бар. Үлкен имбаланс аймағы мынау. Баға бізде имбаланстан тестируется етіліп кеткен 1 сағаттық болды. 1 сағаттық имбаланс мынау үлкен. Осы имбалансқа келгенде баға не істеген? Тест жасап лонгқа кеткен. И соответственно бізде тағы да не болып тұр? Бос болып тұр, иә. Бос болғаннан кейін енді не істейді? Біз бағаның тағы да кері қайтқан кезін күтеміз да, и біз не істейміз? Лонгқа позиция қарастырамыз. Бұл жерде бізде сызылатын зоналарға не кіреді? Біріншісі бізде ордер блок 1, 2, 3, 1, 2, 3 имбаланс жоқ. Бізде бірақ мына жерде паттерн времени бар. Вот, и бізде мына жерде 1, 2, 3 аяқтаймыз. Қараңыздар, енді бізде не болады? Баға бізде откат алатын кезде осы жерден негізі откат алады деп күтеміз, иә? Вот осы жерден кірдіңіздер, бірақ баға бізде стоп-лосспен шығып кетуі мүмкін. Өйткені сіздер мына жерде кіріп, не үшін стоп-лосспен шығып кетулеріңіз мүмкін? Сіздер мына жерде тек қана бос пен чочты ғана іздейсіздер. Ал на самом деле сіздерде түсінікті нәрсе, бізде үлкен таймфреймде дневка тұрса А және Б деңгейлері бар. А деңгейден Б деңгейге дейін барады. А точкадан Б точкаға дейін барады. Б точкадан қайтадан А точкаға дейін келеді деген сияқты сондай нәрсе бар. Яғни деңгейден деңгейге уровень деп айтамыз бір тілде. Или болмаса бізде бір пойзоннан екінші пойзона деп айтамыз, иә. Вот сол жақтан сол жаққа дейін барады. Келесі сабақта біз тағы да қарастыратын боламыз осы позицияны.